Так, демонстрация. Басынан шаратын болды қолманша. Кеттік электромагниттік тербелістер тағырыбында 42-ші есепті талдаймыз. Бидеді конденсатор зарядталып индуктивті катушкаға қосылған тербелмелі контурдағы электр өріс энергиясы магнит өріс энергиясынан 3 есе артық болатын период бөлігі дейді. Шығарайық 42-ні тақтаға шығарамыз. Электр өрісінің энергиясы магнит өрісінің энергиясынан 3 есе артық болады. Осы қандай уақытта дейді? Периодтың қанша бөлігінде деп тұр ғой сонда. Так, өнерден сразу мен магнит өрісін тауып алайыншы. Электр өрісінің бөлімін 3-ке бөлемін. Бізде энергияны сақталу заңы бойынша толық энергия тербемелі контурдағы электр өрісінің энергиясы мен магнит өрісінің энергиясы қосындысына тең болу керек. Ал егер былай болған жағдайда электр өрісі макс деп те алуға болады, дұрыс па? Мына біреуі максимал болса, екіншісі минимал болады да. Жоқ, 0 болады сонда. Ештеңе жоқ ол жерде. Сонда бүйтіп жазам қарандар. Мынандай да формула бар. Электр өрісінің максимал энергиясын бөліп жазып қойын. Q max квадрат бөлінген 2 S болады. Ал енді апарып осыны мына бірінші формулаға жинаймыз. Бірінші формулаға. Кеттік. Энергия тең болады. Электр өрісінің энергиясы қосылған анау магнит өрісінің энергиясына мынау M ғой мынау. Мынаны апарып қоямын мен. Электр өрісінің энергиясын қаншаға бөлемін? 3-ке бөлемін. Тең болатын ағын 3-тен берсем қанша болады? 4 бөлінген 3 электр өрісінің энергиясы болды. Так, енді мынаның орнына так, мынау и мынаған тең емес пе толыққа? Біреуі максимал болатын болса. Сонда мынаның орнына толық энергияның орнына Q max квадрат бөлінген 2 S дейміз, тең болады 4 бөлінген 3. Мынаған уже екеуінің қосындысы оған Q квадрат бөлінген 2 S деп аламыз. Қысқаратындар қысқарсын. Не қалады кеттік? Q max квадрат тең болады 4 бөлінген 3 Q квадрат. Осы жерден барлығын полный түбірге алатын болсақ, Q max тең болады 2 бөлінген түбір асты 3 көбейтілген Q. Q'du tavuk olay o şirden. Q'du tavatın bozak. Q'du tavamız mı? Tapa yukamız mı? Tak. Tak tavazla yakışırayın. Q'du tavatın bozam. Ten boladı. Tübür astı 3. Q max bölgen 2 boladı. Olay dur. Yendi Q'du nanday forması var ya da bize. Q ten. Q max. Cosinus omega t degen. Orna koyamışsından orna. Q max. Косинус омега т тең болады. Түбір асты 3 бөлінген 2 Q max. Тағы қысқарат мына мен мынау кетеді. Не қалады? Косинус омега т тең түбір асты 3 бөлінген 2 қалды. Так, енді мен мынаны қайталасам. Так, тең. Так, бітеміз. Косинус омеганың орнына 2π бөлінген т-ны қойдым мен. Сақталды тең деп, тең. Түбір асты 3 бөлінген 2 қанша градуста? Косинус. Айтыңдар. 30. Бөлінген. Косинус π бөлінген 6 ма? Π бөлінген 6 болады. Так, енді мыналардың барлығын функцияларын қалдырып, тек аргументтерін қалдыратын болсам, мыналарды тастап, 2π бөлінген t t тең π бөлінген 6 болады. π мен π қысқарат, t-ны табатын болсақ не болады сонда? T-ны табатын болсақ, как раз не болады? Т бөлінген 12 болады. 12. Болды. Мына соңғы жауап мына. Т бөлінген 12 шығады. Сонда периодтың 12-ден 1 бөлігінде электр өрісінің энергиясы магнит өрісінің энергиясынан 3 есе артық болады екен сонда. Болды. Қайтып шығардық энергияны сақтау заңы бойынша тұйықталған жүйедегі. Осы тербелмелі контурдың мен мынау екеуін жаздым. Бірінші теңдеу. Одан кейін мына теңдеуді жазып қойдым. Электр өрісі максимал болған жағдайда ақсын. Яғни біреуі максимал болса, екіншісі 0-ге тең болады. Мына жағдайда магнит 0-ге тең болады. Вот қысқартып, ең соңында т бөлінген 12 деген жауап келді. Жақсы. Кеттік ары қарай. Есеп түсінікті ғой, тектер? Келесі қайсысын сұрап едім мен? Дариға қатысып отырсың ба? Я ағай, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? 66 депті, 66-ны көрейікші. 66.
66. Бул кеше айтып өтүп кой буну. E жана B векторлары X жана Y көчүнө сейкес орнолоштурулган электромагниттик толкун калай багытталган? Толкундун жылдамдыгы кой жалпы. Толкундун жылдамдыгы эмне? Толкун жылдамдыгы. V-нын багытын сурап тур. Калай аныктайтын эдик? Оң бурулуу эрежеси менен. Ол калай? Электрондун кернеулүк векторунун эни B'ga karay buramız. Buramız. Kayıt buramız. 10 kol men. Bılay burasınlar. 10 kol. Bılay tur atmen. Yes onda dəl gəzmen de bılay tur. X'e girgizet koy. Koldu bılay qaratamızda bitip buramız. 90 gras ben. 4 sosak ben buramız. Son kese bas parmak perpendikular tur görüp. Bas parmak sonda sol jıldamdıktın bağıtın görsen. Sonda mınanı yeni B'ga karay buratın bozanlar. Bılay buruladı olsun da bizge. Bılay bolat. Tek kana koldun, oñ koldun bir ak palajeniyesinde bolat bu. Bitip burasındar. Sonda bizdin jıldamdıktın bağıtı Z oysuna keri bağıttalat. Karandır kez. Mine. Bılay bağıttalat jıldamdık. Z oysuna keri degen bar mı? Teris degen bar eken men. Nautır. Al 67'ni karandar E jene B vektörü толкундун жылдамдыгы калай багытталган. Мунада эни B'ga карай бурасын. Кайтып барабыз. Булай карай бурасын. Булай карай бурган кезде тек гана бир ак жагдайда битип барасын. Сол кезде ал Z осуна сайкес болот жылдамдыктын багыты. Жылдамдыктын багыты булай карай болот сонда. Z осунун оң багытында деген бар мы? Болду. Осыларга сен сурап аткан э? Дарига. Яга енді түсіндім да, кеше түсінбеген едім. Жо, мынау 65-ті қарап көрші, мына 65-ті. 65-ті қараңдар. Қай суретте дұрыс көрсетілген дейді? Бірді қара, бірді ені B-ға қарай бұратын болсаң, ол B бізге қарап тұр, B бізге қарап тұр. Е жоғары қарап, мынау оңға қарап тұр. Былай бұратын болсаң, бүйтіп бұрасың мен. Төбе еден B-ға қарай бұрған кезде оң саусағымыз бас бармақ оңға қарай бағытталып тұр. Мына біріншісі дұрыс нәтиже. Birincisi dürüst. Bir degen cevap bolat. Ekinci qara. Eni B-ga buratın bolsan, eni B-ga. Astından joğar qaray men bitip burasın. Solğa qaray bağıtlaw kerek, al suretde oñğa qaray dep qoyğan. Al üçte bulay qaray. Üçte bitip buru kerek, bulay bulay. Sausağın kazaydam. Tak, no bulay tur, no bulay tur. Tümen qaray bağıtlaw kerek, oda joğar dep qoyğan. Merdi nabur tümen bol kerek. Bunun bağıtı. Мына болмау керек. Значит, кемейді бұл. Мен жерде қазір айтам, бұл жақта мынау дұрыс болмау керек. Жылдамдық былай бағытталу керек. Мыналар вообще кемейді. Олар вообще сәйкес келмейді оған. Жақсы. Кетті. Келесі 72 ма қанша? 72 дейді. Ағай, бізде сабақ болып отыр еді да, сосын үйге барып қараймын да. Болмайды. 72-ні қараңдар, 72-ні. Тербелшілігі 15 мГц электромагниттік толқынның өзінің электр және магнит векторларының тербелісінің 30 периодына тең уақыт аралығындағы таралатын қашықтығы дейді. Бұл жерді бейтеміз 72-де былай жазамыз. Ньютон 15 мега деген ол оның 6 дәрежесі герц. Өзінің электр және магнит векторларының тербелісінің 30 периодына тең деп отыр. 30 периодына тең уақыт аралығында. Сонда уақытымыз 30 периодқа тең болып тұр мені. 30-тыға деп аламыз. Қашықтығы С берілген, 3-ке берілген оның 8 дәрежесі. Қашықтық деген кезде кәдімгі лямбадан таба саласыңдар. Лямбаданың формасы бар. С көбейтілген қандай? Период. Қандай? Период. Не дейді? Период көбейтілген. Период дейді. Период. С көбейтілген Т болады. Енді не істейміз бұл жерде? А қашықтық дегенге бұған бүйтіп аласақ, лямбда емес, ВТ деп алайық та. ВТ деп алайық. Қашықтық мына толқын ұзындықпен жазып жіберіп сұмсына. Мына В деп алайық. Мына форма жазбаймыз сол кезде. Ой, S қой, S. Қашықтық S пен беріледі ғой. S тең В көбейтілген Т деген формула бар. Бірақ бұл жердегі электромагниттік толқындар V мен емес, бұл немен қозғалады? Жарықтың жылдамдығымен қозғалады. Сонда S тең С көбейтілген Т десем бола ма? Болады. Енді S тең
Sa kubilgen. Kişkentay tınım orna mılana hep koyamız karandar. Hep koyadım o zaman. 30 kubilgen tabulat. Buna bizim sonu formula. Bırak tını bölük tavu alırık. Tını gayet tavamız. Bir bölüngen. New. New deyimiz. Bölük tavu alırsak 1 de 15 ke bölündür. Kança bulat. Ani havar koyasak da bulat. Ne işin? Bölç kança bulat azı? 0 ötür 0 67 çoksam men 0 6 6 6 kete beret. 6 6 kete berem. Ani xabar qoysağan da dursa ekin negize. Mhm. 10 min 6 derejes. Bär bir endi. Bolmasa bir deslak na formula bir deslak STN S kubilgen 30 1 bölünge U desem de bolat go dursa ba? E. Oldo son qoyuqşa 3 kubilgen 10'nın 8 derejesi kubitu 30 kubilgen 1 bölüngen 15 kubitu 10'nın 6 derecesi. 15 pen 9 gidet. Yerde 2 kalada. 6 derece 8 derece gidet. Sonunda 6 kubilgen 10'un 2 derecesi. 600 volt. 600 metre volt. 600 metre. Sır cevap şahat. Eğer buna period tutup alıp aparıp koyatın bulsak cevap şahat. Bırak nakt çıkpaydı. Joktap şahat. Sol için periodtu jelik pen jazamız. Sol dırs bolat. Так, кеттік. Азамат басқа сұрайтын есептер бар ма сенде негізі? Шыққан ба бары? Так, так, берді қандай есепті көрсетуге болады сендерге? Толқын ұзындығы осы үшеуін ақ сұраған екен да менен. Так, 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 так. 101-ді көрсетсеңіз, 101-ді. 101-ді 102-лерді көрсетейін. 101'de bitedi. Tak, elektro kozaşı kışın tengdeu berilgen terbelisinin amplitudasın jene sıktık jeligin tap dedi. Mena, terbelisinin amplitudası ne boladı? E max o bizde. 50 sinus 10'un 3 derecesi pita. Terbelisinin amplitudası degenimiz sinus'tun ile kozinus'tun alındağının barlığı. Buna bizde neyin beret bizde sonda? E max'tı beret sonda. Emax ten 50 volt bolat. Al jilik degenimiz mana no, sinus pen t'nin arasındagısı bizdegi tsikldik jilikti beret mana omega. Omega ten 10'nın 3 derecesi pi'ge ten. Al sızıktık jilik degen bizde 2 pi nu. O şerdegi nu'du sırap atır bizde. Nu'du tabatın bolsaq omega bölüngen 2 pi, omega'nın orına 10'nın 3 derecesi pi'di koyamız bölüngen 2 pi. Pi men pi ketet 1'de 2 bölsem neşe bolat? 0.5 boladı. 0.5 10'un 3 derecesi 500 bolmasında 500 Hz boladı. Cevaplar mına 50 volt jeliğe 500 Hz. O zege kay yerde tur? Bir cevapta mına. Sekundtu minus 1 derecesi. Tsunto. 102'ni qarangdar. Zaryadtın terbelis teңдеу берілді. Ток күшінің теңдеуін табу керек. Қара, зарядтығы берілетін болса, ток күшін табу үшін не істейміз біз? Зарядтан бір туындаламыз. Сол кезде ток күші болады. Ток күші болады. Вот тең. Давай, мынадан туындалайық. 10 минус 3 дәрежесі косинус 2 пи т плюс пи бөлінген 3-тен туындаламыз енді. Тең не болады? Ay teğinde bize minus, bir sıralım. Minus, minus bol adı. Minus. Dırs. Minus 2 pi. Mına yerdegi 2 pi altına tüsüp kutet argument ol. Onu minus 3. Sinus. Sinus. 2 pi. 2 pi. Da plus pi bölgen 3 bol adı. Bol mu? Tok şükta. 2 pi. Bu yerde indi kaytken eken. Tur olsa kaldırgan mı? Da. Minus 2 pi. Sinus pi bol gerek. Boldu dırs. Boldu. Так, 103'ti de көре салақшы мені. Так, ток күші берілген электромагниттік толқын ұзындығын анықта дейді, толқын ұзындықты. Толқын ұзындықты қайтып анықтаймыз. Лямбда тең сты емес па? Иә. Сты. Мен тыны көріп тұрмын берден. Мынау неге тең? 107. Койтоның 5 дәрежесі омегаға тең. Бұл омегаға тең дұрыс айтасың. Омега тең 15-те 7, 10'ның 5 дәрежесі. Значит, омега тең 2 пи бөлінген т деген бөлінген т, иә. Т тең 2 пи бөлінген.
2 pi bölgen omega bolat sonunda teng 2 pi omega'nın orna ne koyam 15.7 15.7 degen kança pi edi o negizi 0.4 degeniz 0.4 bolat 7 10'nın 5 derecesi 0.4 köbeyt 10'nın minus 5 bolam minus 5 bolmasında yerde kança bolat 5 pi eken 5 pi bana 15.7 degen 5 pi 15.7 degen 5 pi mi 5 pi tak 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 5 pi tak Bär oşalı bırak ha. 2 bölünge 5, 0.4 çat. 0.4 derecesi. Minus 5 bol mu? Minus 5 bol. Minus 5 bol. Bizge yendi lambadan tabu gerek. Lambada teyin. S'nın orna. Bunda gana bar koyu batırım. S'nın orna ne koyamız? 3 kubi 10. 8. 0.4 10. 5. 1 deyin bol mu? Kubi 10'un 3 derecesi bol. Metr bol. Bu 1 de 2 kilometre deyiz. Bar mısın dayı? 1200 metr. 1200 metr degen ba jalamda? A, antro A. 12. 13 derece metr. A bol bol no derege. Durs. Bitti. Kettik ar qaray başqa körek tağı da izdik. Tak tak da tok kuşun əsərlik məni. Nədir şığma əsərlik məni? Bağda dağı. Au. Саламатсыз ба? Биз жаз үлгермей жатırmız ғой. А сіздер қазір прямо жазастырма негізі, или записьтен жазастырма? Жоқ, мен жазып отырым қазір, сол үлгере алмай жатырмын. Сразу өшіп тастадым. Айтып қоймайсыз ба? Айтып қоймайсыз. Мен записьтен жазады деп ойлап отырмын. Бізде обычно сөйтіп жазады да балалар. Анау мен болдым деп айтамын, сол кезде скрин жасап отырыңыз онда, жақсы ма? 107-ні қарақшы. Актив кедергісі бар тізбек бөлігі арқылы өтетін зарядтың өзгеру заңдылығы берілген. Тізбек бөлігі арқылы өтетін ток күшінің әсерлік мәні. Ток күшінің әсерлік мәнін табатын формула бар бізде. Imax бөлінген дубрастик. Дубрастикке бөлу керек. Енді бұл жерден Imax-ты табу үшін не істеу керек бізге? Кудан туындаламыз? Кудан туындаламыз. Кудан бірі туындалсам ай шығады, сонда сразу аласың шығарыңдар. Синустық косинус болады. 28-ді алдына шығып келеді, дұрыс па? Көбейту оның минус 3 дәрежесі болады. 28-ді 2 алдына шығады. Көбейтілген оның минус 3 дәреже. Косинус 28. 28-ді 2 де Т. 2 де Т болды. Сонда осының алдындағы, косинустың алдындағының барлығын көбейтіндісі менде Imax-ты береді. Бұл Imax. Яғни ток күшінің амплитудасы. Көбейтші қанша болады? Өзі болады екен ғой, өзі болады, үйтіп біраз текке өреміз өз. 10-3. Енді ай әсерлік мәнді табайық. Осыны үйтіп біраз текке бөлі саламыз. 28-де 2. 19-дан 94. Қанша болады? 19-дан 94. 19-да 94 бола ма? Жоқ шамен 2 шар. 20 деп аламыз ғой, иә? 20, жоқ шамен. 10-3 болса, 1-2-0-0-2 болады сонда. 0-0-2 ампер болады екен. Е деген жауап. Е деген жауап. Жақсы, скрин жасап алыңыз. Так, есептер ұқсас негізі барлығы. Арба жүре береміз. Кеттік, 108. Тербемелі контурда гармоникалық электромагниттік тербеліс кезінде конденсатордың электроөрістің энергиясының максимал мәні 50 джоуль дейді. Қараңыздар. Электроөрістің энергиясының максималы қаншаға тең? 50 джоуль. Бұл максимал болып тұрған кезде магнит өрісі қаншаға тең болады? 0. 0-ге тең болады. Сонда толық энергия кімге тең болады бізде? Бәрібір 50 джоульға тең болады, дұрыс па? Сонда бүйтеді ғой. Ал катушка максимал мәні 50 джоуль болады дейді. Ауысқан кезде толық энергиясы уақыт бойынша қалай өзгереді дейді. Тұйықталған жүйеде энергия өзгермейді. Яғни ол заңына байланысты. Вот, энергияны сақтау заңына байланысты. Міне, мына екеуінің қосындысы қосылған магнит өрісінің энергиясы. Всегда тұрақты болып қалады, яғни 50-ге тең, 50. Өзгермейді. Өзгермейді. Просто біреуі артады, біреуі кемейді. Біреуі 49 болса, мына 1 болады. Ана 25 болса, анау да 25 болады, солай Олай, біреу артып, біреу кемігенмен қосынысы тұрақты сақталып қалады. Так, 50 джоульға тең өзгермейді. Болды. Так, 109-да.
Эн аяк эсептин баардыгы эми бир типтеги эсептер энчи. 109 көрсө лайк. Өшүрөм тактаны. Тогузду көрсөтүп салайын. Төбөйү көтөрөйүн. Кеттик 109 көрөйүк. Кери бөлмөлү контур конденсатордун пластинкаларындагы заряд мындай заңдылык менен өзгөрөт. Нача секундтан кийин. Туундаламыз да. Убакытты коёбуз да чыгат. Вот дұрыс айтасың, туындаламыз. Кудан бір рет туындалсам, ай шығады. Сразу жазайын. Минус 10-ның квадраты, 10 квадрат пи деген. 10 квадрат пи. Көбейтілген 4 көбейт 10-ның минус 9. Синус бола ма? Синус. 10-ның квадраты бита. Енді тұның орнында қаншаны барып қоям мен? 001. 001 da bakıyorum kardeşler. No, 100 pi de bu yazı verir misin? 100 pi. 400 pi diyorsunuz. 400 pi kubit 10. Minus 9 yazın. Sinus 100 pi kubit ilgin kanca? 0 bütün 0 0 bütün 0 bütün 0. Hadi. Tak. Bundan barla otura versin. 10 minus 9. Sinus 100 pi'ye 0 0 0 1 kubit etin bulsak o pi boladı. Al sinus pi'de kançağa ten, jalpa? 0. Pi'de 0'ge ten. 180 gradusta o 0'ge ten. Sonunda bizden jalpa tok kışımız 0.01 sekundda tok kışının mene 0'ge ten bu adı. Ay ten 0 bu adı. Boldu. Şıkta. Tak, tak, tak. Argaray, mınan varlı oğay boldı. Bir-birinde oksas, oksas. Sal tömen jağı tüsün endi. Tahtan öşürem. Так. Так, көрсөтүүгө болот деген эсептерди карап көрөйүк. Мына багына эсеп кайталанган экен. Жирма алтыны көрейікші, жирма алтыны. Бейдеді. Тербемелі контурда қақтушқаның индуктивтілігі 0,2 генри. Жирма алты. L тен 0,2 генри. Ал ток күшінің тербелісі амплитудасы IMAX. 40 миллиампер. Так. Ток күшінің лездік мәні амплитудалық мәнінен екезе кем болғанда дейді. Лездік мәні. I think IMAX'tın jartısına teng bu sonda. Kim bolatın jaldı? Katushkanın magnet örsün energiyası kançağa teng boladı? Bol bu magnet örsün energiyası. Bolay bol. L I max kvadrat bölünen 2 bolsa ol, ol maksimal jaldıydı ağısı. Al prosta jay jaldıydı ol. L I kvadrat bölünen 2 bol tıra beredi. Айдың ортына не қоямыз сонда? Айды қайтып табамыз. Мынаның жартысын тауып аласың. Жартысы IMAX қаншаға тең бізде? 40 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. Бөлген 2 сонда 20 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. L-дің орнына қоямыз 0,2 көбейтілген 20 10-ның минус 3-ті квадраттаймыз, бөлген 2. 400 0,40 бола ма? Қанша болады? 40 10-ның минус 6 болады. 40 микро джоуль болу ма? Да. Ты жауап болды. Так, біттік бұны. Тақтан өшірем. 27-те не дейді? Ау. Сіздің неңіз кейін түсіп отыр, записіңіз. Кешігіп отыр ма? Қазір скрин жасап ай. Давайте жасаңыз. Так, кедергісі 8,9-тың жүйелі. Мынау 40-27-ні көрсетейін ба? Сыйымдылығы С берілген. Кедергісі мынанша айнымалы токтың жиілігі. А, осыны көрсете салайын 27-ні. Сыйымдылық конденсатордың дейді. Конденсатор С тең
40 көбейілген оның минус 6 дәрежесі. Конденсатордың кедергісі. Конденсатордың кедергісін біз не деп белгілейміз? Кеше өттік, XS деп белгілейміз. 8-10. Осыдағы токтың жиілігін сұрап жатыр. Ньют сұрап жатыр. Мынандай формула бар еді. XS деген сыйымдылық кедергі. Бөлінген омега. Омега S болады. Ал омеганың орнына 2 пи ньюты қоя берсек болады ғой. XS деген 1 бөлінген 2 пи ню S. Осы жерде ньют табатын болсақ не болады? Орын 2 пи S. 2 пи S көбейілген X S болады. Міне, мына формулаға барып қоясыздар, жауабы шығады. Бұл есептеудің қажет жоқ оны. Жауап шығады. Қана. Түсіріп алдыңыз ба? Иә. Жақсы. Тағы да көрейік. Примерно. Да, 134-ті қараңызшы, 134-ті. Бітеді. Суретте айнымалы ток тізбегінің бөлігіндегі кернеудің уақытқа тәуелді графигі көрсетілген. Кернеудің әсерлік мәні. Әсерлік мәнінің формуласы бар еді бізде қандай? У максты бірас текке бөлеміз. У макс қаншаға тең болып тұр бізде? Амплитуда, яғни ең үлкен, я ең үлкен ауытқу шамасы 50-ді тұбырас текке бөлеміз. Қанша болды жауабы? 35-те 35. 35-те 5 болады ғой. Мына болады. Кеттік ары қарай. Өшіремін тақтан. Так. Так, мынау 51-ді бүйтіп шығарасыздар. 51-ді. Егер жерден жіберілген жарық сәулесі қанша секундта екен қайтып оралса, жерден айға дейінгі қашықтық. Қараңыздар, мынау жер болатын болса, мынау ай болатын болса, жерден бір сәулені жіберді, ол барды. И қайтты. И қайтты ол. Сонда осы барып қайтқандағы уақыты 2-де 56 секунд болатын болса, бізге тек қана барған бір қашықтықты есептейміз ғой біз, е? Сонда мына формуланы аламыз. S тең сты бөлінген 2-ні аламыз. Или X тең деп алсақ та болады. Сты неге тны 2-ге бөлдім мен? Өйткені барып келген кездегі, е? Ал тек қана барғандағы уақыты тының жартысы болады сонда. Баяғыдағы эхолокация сияқты ғой. Эхолокация сияқты. Болды, осыған саламыз, жауап шығады. Так, өшіремін тақтаны. Вот 156-ны көрсету керек енді. 156-ны. Қанша себеді өзі? Әлі біраз барсақ тұрмақта. 156. Кеттік. Нысанадан бірінен соң бірі шағылған екі сигналдың біріншісі радиолокаторға қанша секундтан соң, ал екіншісі 0,18 секундтан соң келіп жетті, миллисекунд. Сигнал импульстарының арасындағы интервалдың ұзақтығы 3 секунд. Нысананың жылдамдығын тап дейді. Тақтан ашам, маған айтып отырыңыздар. 156. Не дейді? Біріншісі тыбыр 0,2 миллисекунд. Т2-сі 0,18 миллисекунд. Миллисекунд, иә. Сигнал импульсінің арасындағы интервалы 3 секунд. 3 секунд. Сыбелген. Нысананың жылдамдығы. Нысананың жылдамдығы деген бұ. Бұ. Бұның жалпы мағынасы былай болады. Мерде сигнал шығаратын радиолокатор тұр. Міне. Мына жақтан бір самолет ұшып келе жатыр деп есептейік. Мына жақтан. Бір самолет ұшып келе жатыр деп есептейік, деген. Бірінші сигнал жіберді. Бірінші сигнал барды. Міне, тиді да.
O kayıttan kayıttı. Kayıttan kayıttı. Kaç vakit gitti? 0. Mine osının barlığını tıbır degen vakit gitti. Barıp kelgenge. Yani mınau bırak bizdin mına samolyotumuz bu tınış turgan jok. Bu naya jağa qaray kanday da bir V degen jıldamдықпен kozalıp kel jatır. Bulay qaray kozalıp kel jatır. Jaqındap kel jatır da. Süytti da birinci signal jiberilgenden keyin 3 sekund kutti da ekinci signal jiberdi. Ekinci signal jiberdi, ol ekincisi ketedi. Екінші сигналды, яғни 3 секундта мына самолет бұл өзінің орнында тұра бермейді, дұрыс па? Ол уже мінерге келіп қалған мында. Примерно осындай өстіп алайық мында. 3 секундта мынау баратта екінші сигналымыз мінерге барып соқсады, и қайттан обратно қайтады мында. Қайтады. Оған Т2 деген уақыт кетті. Сонда біздегі самолетіміз осы арасындағы 3 секунд уақытында мына бір жолды жүріп үлгерді ол. Мінет жүріп үлгерді. S дейсіз лақмақы. Сұрақ, осы самолеттің нысан деп отырған осы самолет қой, осы самолеттің қозғалыс жылдамдығын табыңдар дейді. Бүйтеміз, радиолокация өрнегін білеміз біз. Бірінші сигналдың барып қайтқан жолын табуға болады. X1-ді. X1 тең не болады? X1 тең ST1 бөлінген 2 болады. Екінші сигналды кімді таба аламыз? X2 тең ST2 бөлінген 2 болады. Қараңыздар, сонда мынау бірінші барып қайтқандағысы X1, екіншісі мінерге дейін барды. Сонда S-ті табу үшін не істейміз? S-ті табу үшін екеуін бір-біріне азайтамыз. Вот азайтамыз. X1-ден X2-ні азайтып тастаймыз. Болды. Өсетін болса есебіміз шығады бізде. Ал S-тің өзінің формуласы V көбейілген T болады. Дельта T деп аламыз енді жерде. Барлығын жинап қоя салайықшы мен, иә? Барлығын жинап. Или жеке жеке есептейміз ба? Давай есептейік онда. 3 көбейту 10-ның 8 көбейту Т1-іміз 0,2. Оның минус 3 бөлінген 2. 0,1, 0,3. Оның 5 дәрежесі. 0,3 көбейту 10-ның 5 дәрежесі. Дұрыс па? Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Дұрыс метр болды. Екіншісін табайық. 3 көбейту 10-ның 8. 0,18. Ой, 10 минус 3 бөлінген 2. 0,27 көбейту 10-ның 5 дәрежесі. 0,27 көбейту 10-ның 5 тең болады. 2 де 7 10-ның 4 дәрежесі. Ал X табатын болсақ бір-бірінен азайтып отырық. S тең 3 көбейту 10-ның 4 минус 2 де 7 10-ның 4. 0,3 көбейту 10-ның 4. 0,3 10-ның 4 дәрежесі тең болады. 3 көбейту 10-ның 3 дәрежесі. 3 көбейту 10-ның 3 дәрежесі болады. Вот S-тен нерден V-ны табатын болсақ, S бөлінген дельта T болады. S-тен орнына 3 көбейту 10-ның 3 дәрежесі бөлеміз дельта T-ға арасындағы интервал 3 болады. Сонда мен мынау қысқарады да, 10-ның 3 дәрежесі метр секунд, ол 1000 болады. 1000 метр секунд болады. Ол жауап километр секунд. Сөйтіп жазған ба жауабында? Білмеймін, кәс. Бүт қалдырсаң, метр секунд. Болды, болды, бітті. Бітті, бұл есеп шықты. Түсіріп алыңыздар. Скрин жасап алыңыздар. Өшірем тақтаны. Скрин сізді ешкім, Азамат, на всякий. Иә, болды ғой, бірақ. Так, новая демонстрация. Кеттік ары қарай. Мынаның барлығы сұрақтар. Трансформатордың тәгін таба аласыздар ғой, иә? Трансформатордың тәгі 76-та, 176-та. Тәг тең А2, У2 бөлінген А1. А1, У1. Бір көбейту 100% болады. Оны есептесеңіздер 95% шығады жауабы. Трансформатордың пәгі ол жоғары болады. Так, кеттік ары қарай. Өшіремін. Так, так, так. Бұл жерде барлығы. Давайте 184 шығарсақ.
184'ti. Не дейді? Резонанстық жиіліктің контур катушкадан және сыйымдылықтан тұрады. Индуктивтік кедергісінен жаға тең сыйымдылықты сұрап жатыр. А, резонанстық болғаннан кейін екеу тең болады. XS пен XL. XS пен XL тең болады, дұрыс айтасың. Так. Жиіліктің деп тұр. Жиілігі 1 бөлінген 4 пи, оның 8 дәрежесі дейді. Жақсы. Так, не беріліп отыр? Индуктивті кедергі 500. Индуктивті кедергі дей ма? XL. XL тең 500 омға тең болып тұр. Кім сұрап жатыр? Сыйымдылығы сұрап жатыр ма? Кандидаттар сыйымдылығы. Екеуі тең болады, сразу табасақ болады. Вот, бүйтеміз. XS деген 1 бөлінген омега S тең болады. Омега L бола ма? Осы жерден S табатын болсақ, не болады? S табатын болсақ, 1 бөлінген омега квадрат L болады. S тең 1 бөлінген 4 пи квадрат ню квадрат L болады. Дұрыс па? Омеганы 2 пи ню дейімізде квадраттан кезде 4 пи квадрат ню квадрат болып кетеді. Ол да осыған салсаңыздар жауап шығады. L жоқ қой бізде. L жоқ па? Жоқ. L да бар. 500 деп қойсақ болсақ болады ғой. Қайсына? Омега L-дің орнына 500 деп қойсақ болады негізінде. Болады. Болмай ма? Болады, болады, болады. Кен екеуі де тең деп тұр бір-біріне. Болады, болады. Нан, нан, бетек болады, нан. L-ді бөлік тауып алсаң да болады, мен XL тең. Омега L деп бірінші L-ді тауып аласаңдар. XL-ді. Омеганың орнына 2 пи ньюты қоя саламыз. Болды. Бірінші осы, екінші мынау. Тұра берсін. Болмаса сен айтқандағыдай бүйте салуға да болады, қарындар. С тең. Бағана 1 бөлінген омега квадрат болды ғой, омега көбейтілген омега L десем, дей саламыз да. Мынаның барлығы не деп аламыз? С тең L бөлінген омега болады. Дұрыс па? Жоқ, XL, XL. XL, иә. XL бөлінген омега болады. XL бөлген 2 пи ню болады сонда. Болды, шығады. Так, тағайсын көреміз. Так, так. Бұрызды конкретіні сұрамағаннан кейін біз әр жерден бір көріп отырдық та. Так, так, так. Индуктивтілігі. 186-ны көре салайық. 186-ны. Не дейді? Тербелмелі контур катушкасындағы ток күші қанша заңдылық бойынша өзгереді. Конденсатордың электр өрісінің максимал энергиясы қанша болса, электр өрісінің катушканың индуктивтілігін тап дейді. Бейдекші, мына теңдеуді көріп тұрық, Аймакс қаншаға тең? 4 көбейт 10 минус 2. Вот, Аймакс тең болады. 4 көбейт 10 минус 2. Ал электр өрісінің максимал шамасы дейді. В электромакс тең 40 микро минус 6. Минус 6 джоуль дейді. Индуктивтілікті сұрап жатыр. L-ді сұрап жатыр, иә. Мынау макстың формуласы Q квадрат бөлінген не болады? 2S бола ма? Иә. Q макс болады. Ал магнит өрісі максимал болатын болса не болатын еді? Ли квадрат бөлінген 2. Ли макс квадрат. Бөлінген 2 болады. Екеуін бір-біріне теңестіріп көрейік те қазір. Ал күшті нәрсе болса керек бізде. Q макс квадрат бөлінген 2S тең болады. L I макстың квадрат бөлінген 2. 2 мен 2 несі дейді? Қысқарады. Қысқарады. Не қалады бізде? Так. Сразу түбірге ала салайыншы. Так, бір күшті нәрсе шығады қазір бізде. Бүйтеді. Сонда түбірге алатын болсам, астында С қалады, төбеде кім қалады? QM қалады, тең болады. Так, L түбірасты, L көбейтілген IMAX шығып кетеді. IMAX шығып кетеді, қазір мен қоршап қойын. Аяқтағы тақта жазып осы ғой екен онан. Пропорция қалайша, пропорция қалайын. QM тең болады. Тұпырасты L-сі дейсізсен бола ма? Иә, иә. Болады. Енді Q-макс-ті бізге кім сұрап отыр өз? L сұрап отыр ма? С-дан құтылу керек қой бізге.
Содан түбірі. Түбірі ұлсы дегеніміз бір бөлінген омега болса ады. А, бол. Бір бөлінген омега болады дұрыс. Омега тең түп бір бөлінген омега түп бір бөлінген ұлсы болады. Сонда түбір асты ұлсын табатын болсақ. Бір бөлінген омега. Так, мына жерден Q-максты таба аламыз мына жерден. Q-максты табу үшін адам туынды алу керек. Туынды емес, интеграл алу керек вообще-то. Q-макс деген андай емес па? Жоқ, I-макс жазайын. I-макс тең омега көбейтілген Q-макс емес па? Дұрыс па? I-максымыз бізде 4 көбейтілген 10-ның минус 2 болып тұр. Тең болады. Омегамыз 10-ның 4 дәрежесі. 10-4 дәрежесі. Q-макс. Q-макс. Болды, осы жерден Q-макс таба аламыз бірінші. 4 көбейтілген 10-ның минус 2 бөлінген 10-ның 4 дәрежесі. Осыны апарамызды анау жерге апарып қоямыз қазір. Сол кезде бізге 4 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі болады сол кезде. Иә, в общем, мына жерге қоямыз ғой, мына жерге қоямыз. Кім сұрап отыр бізді? L сұрап отыр ма? Индуктивтілік. Индуктивтілікті. L. Так, біз бұл жерден кімді табамыз қазір? Бұл жерден IMAX бар, тұбырасты L-сы. L-сы бар. Q квадрат. Так. Мына электрөздің максимал шамасы. Q-ды табатын болсақ. Мына 40-ты біз қолданбай кеттік қой біз, а? 40-ты қолданбай кеттік. Все болды. Бейден балдар, мынаны ашамда тақтаға жазайыншы. Тақтаға үлкен қылып жазамыз. 186. 186. Қандай еді берілген? I тең 4 көбейту 10-ның минус 2. Заңы бойынша өзгереді деген. 10-ның минус 2 синус па? Синус 10-ның 4 дәрежесі T. T болды. Так, электр өзінің максимал энергиясы 40 көбейту 10-ның минус 6 дәрежесі жоғары. Минус 6 дәрежесі жоғары болады. Сұрақ кім сұрап отыр? Индуктивтілік. L-ді сұрап отыр. L сұрап отыр. Бірінші мынаны жазуаш, электр өзінің максималын жазуайық. Qmax квадрат бөлген 2s. Мынаның орнына қанша қоямын? 40 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі. Минус 6 дәрежесі. Qmax квадрат бөлген 2s. Так, сонда Qmax квадрат бөлген s-ті табатын болсам не болады? Мына екеуі көбейтіледі. Так. Мынан бөлініп тұр, көбейтіледі ғой, а? 80 болмасында 80 оның минус 6 дәрежесі. Так, түбір керек па, керек емес па? Керек емес ау. Тұра берсе де болады негізі. Болды. Мынаны бірінші форма деп қояйын да, қарындар. Қазір маған керек болады. Бағана шарттық қой бағана. Так, енді не болады енді? Енді бізге не керек? I бар, индуктивтілік сұрап жатыр. Индуктивтілік сұрайтын болса, иә, магнит өріс тең L I max квадрат бөлінген не болады? 2 болады ма? Максимум сұрап жатқан жоқ шығар. А, иә, дұрыс. Осылай болады. Толық екен ғой. Аха. Енді бүйте салмаймыз ба? Екеуін бір-біріне теңестіре салмаймыз ба? Екі энергияны. Мынау максимал болған кезде, дұрыс па? Ауты максимал болады. Сонда электр максимал болатын болса, мынау да магнит те максимал болады. Екеуін бір-біріне теңестірейік онда. Бүйтейік. Qmax квадрат бөлінген 2s тең болады. Li max квадрат бөлінген 2 болады. 2 мен 2 қысқарады, сонда бізге әдем болды да, қарындар. Бөлінген s тең болды. L көбейту i max-тың квадраты. Болды ғой, бәрі бар ғой бізде. Кімді таба саламыз? L. Мынаның орнына не дейін апарып қоямын? Qmax квадрат бөлінген s-тің орнына әкеп қоя салмаймыз ба? 80 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі тең болады. L i max қаншаға тең? I max мен алдым. 4 көбейтілген 10-ның минус 2 дәрежесі. 2. Сонда L табатын болсақ не болады? 20 көбейтілген 10-ның минус 4. Минус 4 дәрежесі. Так, жауаптарын көрейік. Бұл жерде 86-та 20 көбейтілген 10-ның минус 4 кан. Қайында жауаптар бар берді. Микроджоуль болады. Катушканың индуктивтілігі. 50 деген бар, 16 деген бар. 20 деген жоқ қой мұнда? 20 деген жоқ, иә. 20 деген не жоқ ол? Так, біз бір жерін дұрыс шығармадық қой не біз? Таңнан дұрыс деді ме мен? Qmax квадрат. Мынау көбейтіліп бара ма точно анау? Так, мынаны табатын болсам.
Анын барлыгы дұрыс көбейтіліп барады. 80 болды. 80 L-ді қойдық. IMAX-ты. А, ана квадраттамаппыз ғой балдарды. Квадраттамаппыз ғой. Квадраттамаппыз ғой. Квадраттасақ не болады? 4-тің квадраты 16 ма? 80 бөлі 16 тең 5 болады. Аха. Тең L көбейтілген 16 10-ның минус 4 дәрежесі болады. Так, қандай жауап бар бізде? 5 5 көбейтілген 2. Бар, бар, бар. L тең 5 көбейтілген 10-ның минус 2 бола ма? Жауабында биткен 0.5 милли. 50 деген ғой, наоборот. 50 дегенде а, 50 дұрыс. Минус 3 болады сонда. 50 милли генри болған. Болды. Шықты. Мынаны шығарудың негіз варианттар көп та. Мен қазір бит-бит кеп осы жолмен шығара салдым мен қазір. Мен өткенде балдарға сабақ түсінде басқа бір жолдармен шығарып көрсеткем негіз. Мынау да болады, анау да болады. Главный, қайсымен бастадың сонымен кете бересің. Өздеріңде бөлек шығарып көріңдер, басқа жолдар да бар бұл негіз. Жақсы, түсінікті болды ғой, иә? Ау. Мына жерде электромагнит EMAX пен магниттік макс бар ғой, мына энергия теңестіріңіз ғой. Иә. Сол жерде теңескен уақытта L макс квадрат бөлінген 2 да. Аха. Сонымен шығарсақ та тура осы шығады екен. L I квадрат бөлінген. А, үйтсе де болады бақшы, иә, үйтсе де болады. Иә, мен сонымен шығарған едім тура сол үшін. А, болады, үйтсе де болады, үйтсе де болады. Мына ұзақ жол болып кетті. Ол вообще оңай жол екен. Болады, болады. Сонда мына екі бір-біріне тең ғой, мынаның орнына вообще 40-ты қойса болады екен. 40 көбейтілген 10-ның минус 6. Ештеңе таппаймыз ба өзі, иә? Сұрақ шығара саламыз. Болады, ол да болады. Бетейін де, өшірейін де. Бете саламыз. Ойбай. Макс тең болады. L көбейтілген I макс квадрат бөлінген 2. Болды, осы жерден L таба алсақ. L тең неше болады? Нан орнына 40 көбейту оның минус 6-ны қоя саламыз. L тең болады 50 милли генри. Жақсы. Кеттік ары қарай. Так, мыналар шығады, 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 шығады. Так, мыналарды көрсете салайын нердегі. Мынау қайталанған есеп. 201-де былай болады, балдар, 201-де. Сызбада көрсетілген тізбектің абысы синусоидал ток жүреді кернеудің абы бөлігінде. Абы бөлігінде әсерлік мәні 30, бысы бөлігінде 40, асы бөлігіндегі сұрап жатыр. Қараңдар, бұл жалпы бұлар катушка мен мынау екеуі өткізгіш қой мынау. Бұлардың графиктеріндегі олардың арасындағы бұрыш всегда қанша градусқа тең болады? 90 градусқа тең болады. Яғни перпендикуляр 90 градусқа тең болатын болса, бұл жердегі мынау толық тізбектің екі ұшындағы кернеуді табу үшін біз Пифагорға саламыз болды. Асы тең болады. Не болады? О, АБ-ның квадратын қосамын О, БС-ның квадратына. Сол кезде 30-дың квадраты, 40-дың квадраты қанша болады бізде Пифагормен? 50 вольт болады. Болды. Не үшін? Өйткені мынаған салып жатырмын. Арасындағы бұрыштар оларды всегда перпендикуляр болады. 90 градус болады. Өшірем. Ағай, сол бұрыш ненің арасында бұрыш? Ол жаңа елдегі мынау. Мыналардың арасындағы бұрыш. XS, XL, IR. Осы үшеуінің арасындағы бұрыштар. Индуктивтік кедергі, сыйымдылық кедергі және кәдімгі актив кедергі. Осы үшеуінің арасындағы бұрыштар ол всегда 90 градус болады. Кеше жазып едік қой, Z тең толық кедергі. Бүйтіп жазғанбыз. R квадрат плюс XL минус XS-тің квадраты деп. Мынау деген уже Пифагор болып тұр ғой біздегі. 90 градус тең болғаннан кейін. Өшіремін тақтаны. Так. Мына соңғы бір есепті көрейік. 202-ні. 202-де бүйтесіздер. Адам көзіне жиілігі 9.5 көбейтіп 10-ның 14 герц электромагнит толқын түседі. Лямбдасы мынау. Лямбдасы. 9.5 10-ның 14 дәрежесі. Ньютон емес пе?
Ау? Жилік New, емес пе? жилік қағай. А, жилік, жилік, жилік. Жилік осында болатыр. Электромагниттік толқын ұзындығы қандай және адам көзінің бұл толқынды көре ме, көрмей ме? Короче, адамның көзі мынандай толқынның арасындағы сәулелерді көреді. Ал бұған дейін или бұдан асып кететін болса оны көрмейді. Сіздер бүйтесіздер. Лямбда тең С бөлінген ню-ға саламыз. Иә, вот. Сал тексеріп көреміз, егер осы диапазоннан басқаша болатын болса оны көрмейді. Көресілақ шекеттік лямбда тең С 3-ке бөлінген оның 8 дәрежесі бөлеміз 9-да 5 оның 14 дәрежесі. 0.31. 0.31 қанша болады? Оның минус 11. Минус 11 емес, жо. Так, так, 14. 6. Минус 6 болады, минус 6 болады. Наноға келтіреміз енді. 1, 2, 3, тең 310 нанометр болды осында. 310 деген на екеуінің арасында кірмейді. Значит, міне, 310 деген 3-те 15 сынау шығар екен. 310. 3-те 15. 3-те 15 минус сынау болып тұр ғой негізі жауап, иә? Осы болып тұр. Көрмейді деген жауап бар ма? Көрмейді деген. Да. Мынау С болады, болды. Болды. Ал 203-ті мен алдында көрсетіп қойдым. Тағы да бір көрсете салайық. Тақтаны өшірем. 203. Жартылай өткізгіште транзистордың эмиттеріндегі ток күші дейді міне. Былай еді ғой, иә? Мынау коллектор, эмиттер, ана база. Эмиттердің ток келеді. Эмиттердегі ток күші қанша дейді? 8 миллиампер. 8 миллиампер. Ал коллектордағы ше? 7.2. 7.2 миллиампер. Мына жерде қанша қалды сонда, мына жерде? 0.8. Ай, база қанша қалды? 0.8 миллиампер. Сұрақ бітеді. Эмиттердегі ток күші базадағыдан қанша есе артық? Мынау мынадан қанша есе артық дейді. 8-ді 0.8-ге бөлетін болсам, 10 болады. 8-ді 0.8-ге бөлетін болсам, 10 есе артық болады. Болды. Жалпы арасындағы есептер тағы да бір бөлік талдап көріңіздер. Шықпағандары болса, келесі сабақта да бір шарт көретін боламыз. Сабақ түсінікті ма? Ағай. Иә, ағай, рахмет. Жақсы, сау болыңыздар. Жақсы. Сау болыңыз.